Қайырлы күн, құрметті менің YouTube каналымның көрермендері! Сіздермен бүгін мен, Жаңылсын, маңызды видеомен бөліскелі жатырмын. Бұл видео әсіресе мен секілді ауылда сиыр сауатын келіншектерге арналады. Видеомды толық аяғына дейін көрсеңіздер, барлығы түсінікті болады. Бүгінгі видео қызыл май туралы. Қазіргі таңда көктемнің уақытында сиырлардың желіні толып, бұзаулары таусалмай кейін жарылады. Осы қызыл майды бұзауы әбден еміп болғаннан кейін жақсаңыздар, 2-3 күннен кейін жарылғаны басылып, қалпына келеді. Қызыл май тек жарылғанды ғана емес, күйікті де басады. Жалпы қызыл майдың пайдасы өте көп. Әр үйде осы қызыл майдың болғаны дұрыс деп есептеймін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Қазақша ютубтың дамуына үлес қосып, осы видеоның астына комментарий қалдырып, лайк бассаңыздар деймін.